саяжайда есірткі зертханасын ашқан ақтөбелік тұрғын ұсталды. Зертхана соңғы техникалық құралдармен жабдықталған. Қарасораның әр сабағы бөлме гүліне арналған ыдыстарға отырғызылып, оны өсіру үшін арнайы жарық шамдар қолданылған. Күдікті тұқым мен техниканы интернет дүкендерден алғанын айтады. Тәркіленген зат салмағы 400 граммнан асады. Сараптама тағайындалып, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оның мүлкі тәркіленіп, 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.